Қызылжар тұрғыны жаңа туған нәрестесін 5-ші қабаттан лақтырмақшы болған. Оқиға қаладағы жатақханалардың бірінде болған. 23 жастағы жігіт ішімдікке тойып алып, жұбайымен жанжалдасып қалған. Ізінше туғанына бірнеше күн ғана болған қызын терезеден лақтырамын деп көрші қолаңды қорқытса керек. Оқиға орнына дереу жеткен полицейлер мен құтқарушылар бұзақыны сабыр сақтауға шақырды. Алайда нәтиже шықпағандықтан сала мамандары пәтерге баса көктеп кіруге мәжбүр болды. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері өзін шатырға байлап, терезе арқылы ішке енді. Ер адамды еденге құлатып, есікті ашқан соң, ішке жылдам қимылдайтын арнайы жасақтың қызметкерлері кіріп, бөлменің есін қолға түсірді. 2023 жылы туған қыз бала алдын ала мәлімет бойынша зардап шекпеді, нәресте медицина қызметкерлеріне берілді. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр.